Аймақ жаңалықтарымен жалғастырамыз. Өңірде ланкестікке қарсы төтенше жағдайды ескерту және жою комиссиясының бірлескен отырысы өтті. Онда азаматтық қорғаныс пен құлақтандыру жүйесіне жаңғырту жұмысы жүргізілгені туралы айтылды. Қорғау 2021 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу өтіп, Алға және Мәртөк ауданында кешенді шара қабылданған. Сондай-ақ отырыс кезінде ескі және апатты жағдайдағы ғимараттар мен құрылыс нысандарының проблемасы сөз болды. 2011 жылдан бастап республикалық бюджеттен бөлінген. Сонымен бірге пәтер иелерінің қайтарымды қаржысы есебінен жалпы сомасы 3,2 миллиард теңгеге 183 көп қабатты тұрғын үй күрделі жөндеуден өтті. Бұл бағыттағы жұмыстар жалғаспақ. Бұдан бөлек әскери бөлімдер, қорғаныс департаменті, әуе қорғаныс күштері әскери институтының қызметкерлері арасындағы діни экстремизм мен терроризм тұрғысындағы атқарылған профилактикалық жұмыс барысы қаралды.